Сәлем, достар! Бұл Құпия каналы, сіздермен бірге Альфия. Достар, видео салмағалы көп болған екен енді, бірақ белсенді болып, постоянно видео салатын боламын, бұйыртса. Көпшіліктің сұрауы бойынша қазір қандай ай, қандай ай деп көп сұрақтар болған екен. Сондықтан қазір ай календарын салатын боламын. Міне, 1 ноябрь өтіп кетті, бүгіннен бастап салайын. Міне, 22 ноябрь күні растущая луна. Растущая луна дегеніміз – өсіп келе жатырған ай. Растущая лунада жасайтын жаңағы практикаларды, техникаларды жасасаңыз болады. Міне, 23 ноябрь растущая луна, 24 ноябрь растущая луна, 25 тоже растущая, 26-сы растущая луна, 27 ноябрь күні полнолуние. Полнолуние дегеніміз – бұл ай толады. Ай толады. Ай толғанда жасайтын техникалар көп, өте көп, соларды жасасаңыз болады. 28-інен бастап уже убывающая луна біздерде. Убывающая луна дегеніміз – бұл кемімелі ай, кері кетеді ай. Бұл кезде жасайтын да техникалар көп. Мысалы, арықтағысы келіп жүргендер осы убывающая лунада жасаса, сосын жаңағы тіл көзден, неден жаңағы құтылғысы келгендер обязательно осы убывающая лунаны кемімелі айда жасауға болады. 30 ноябрь. Декабрьдікін бұйыртса саламын. Сәттілік, достар!